жүз нақты қадам ұлт жоспарын жүзеге асыру мәселесі арнайы республикалық конференцияда талқыланды. Президент әкімшілігі жетекшісінің орынбасары Бағлан Майлыбаевтың төрағалығымен өткен басқосуға өңірлік ішкі саясат мәдениет басқармасының жетекшілері, жергілікті Қазақстан халық ассамблеясының өкілдері мен ғалымдар қатысты. Әр министрлік пен жергілікті атқарушы орган алдында елбасы Нұрсұлтан Назарбаев жария еткен 5 институционалдық реформаны жүзеге асыру мақсаты тұр. Жиында осы мақсаттарға жету жолдары нақтыланды. Мәжіліс қорытындысы бойынша барлық жауапты органдарға нақты тапсырмалар берілді.